Экономиканың дамуы экологияға зиянын тигізбеу керек. Биыл наурызда өткен бүкіл халықтық сессияда Қытай қоршаған ортаны қорғау туралы жаңа заң қабылады. Ол бойынша зиянды қалдықтарды көп шығаратын жаңа технология енгізуге тырыспайтын ірі зауыттарға күнделікті айыппұл салынады. Тіпті жұмысын тоқтатуға болады. Қатал заң қаншалықты нәтижесін бере бастады. Тілшіміз тарқатсын. Экономикасы өскен сайын экологиясы нашарлай берген Қытайдың көптеген қалаларын жиі-жиі осындай түтін тұмшалайды. Соңғы 10 жылдықта үздіксіз дамыған бұл ел енді өнеркәсіпті өркендете отырып, қоршаған ортаға зиян тигізбеудің амалдарын қарастырып жатыр. Наурызда бүкіл қытайлық сессияда қабылданған жаңа заң бойынша экологияны шектен тыс ластаған зауыттарға күнделікті айыппұл салынады, немесе жұмыс тоқтатылады. Заң бұзғандарды қара тізімге алып, бұқаралық ақпарат құралдарында әшкерлеуге болады. Қытай Халық Республикасы жылына 4 миллиард тонна көмір пайдаланады. Металлургия, химия өнеркәсібі сияқты ірі өндіріс орындары көмірді көп жағат, қоршаған ортаны қатты ластайды. Сондықтан Қытай біртіндеп көмір отын пайдалануды азайтып, оның орнын табиғи газға алмастырмақшы. Ресми мәліметке сенсек, бұл ел былтыр көмір жағуды 2%-ға қысқартқан. Біз кейбір жергілікті жердегі басшылардың ауа сапасын анықтау мониторингінде көрсеткіштерді бұрмалайтынын анықтадық. Бұл әрекеттер үкіметтің қоршаған ортаны қорғау министріне деген сенімін азайтады. Сондықтан біз ауа мониторингі нақты әрі әділ болған талап етеміз. Сарапшылар экономиканы дамытамыз деп экологияны ластайтын уақыт өтті дейді. Бірақ қоршаған ортаға зиянды қалдық шығармай, экономиканы өркендету оңай шаруа емес. Бұл мәселені шешу өте қиын. Егер көмір пайдалануды күрт азайтсақ, көптеген адамдар жұмыстан қысқарып, жағдай ушығып кетуі мүмкін. Сондықтан бұл мәселені жан-жақты қарастыру керек. Алдағы 5 жылда Қытай қосымша энергия көздерін дамытуды жоспарлап отыр. Ауаны негізінен автокөлік түтіні ластайды деп есептегендіктен көптеген шектеулер енгізді. Жел соқпайтын тымық күндері мемлекеттік нөміріне қарай жекеменшік автокөліктердің жүріп тұруына рұқсат берілмейді. Экологиялық таза, тоқпен қозғалатын көліктерді сатып алуда түрлі жеңілдік беріп, мәселені шешуге тырысып жатыр. Бірақ бейжіңдіктер экологияның ушығуына алаңдаулы. Соңғы жылдары экологиямыз тым нашарлап кетті. Үкіметтің осы мәселені шешуде нақты шараларды қолға алуын қалар едім. Жай ғана мысал, демалыс күндері қаладан шығып саябақтарға демалуға барамыз, бірақ кеудені кере тыныстай алмаймыз. Тіпті мұрынның ішіне ыс тұрып қалғанын байқаймын. Ал ресми билік күннен күнге экология жақсарып келеді деп мәлімдеуде. Қоршаған ортаны қорғау министрлігінің мәліметі бойынша, былтыр Қытайдың 74 қаласында ауадағы ең зиянды деген PM2.5 орташа есеппен 11%-ға азайған. Қытайдан Нұрбек Бекен, Жан Сүй, Бейжің.